Кездесу барысында депутат парламент жұмысын және мемлекет басшысының әлеуметтік бастамаларының жүзеге асырылуын тілге тиек етті. Ал дөңгелек үстел басындағылар толғандырған түйткілдерін ортаға салды. Аналар кеңесі тарапынан көтерілген мәселе жас мамандарға арналған дипломмен ауылға бағдарламасының кемшін тұстары болды. Өз басым депутат ретінде өзім екі бағыт таңдадым. Ол ең біріншіден тіл саясаты, өйткені өзім мұғаліммін, сондықтан тіл саясаты, мемлекеттік тілдің ахуалы әрине өзіме жақын. Екінші әрине ана болғаннан кейін аналар кеңесі. Өте көкейкесті мәселе ол дипломмен ауылға, яғни жас мамандардың ауылдарына келіп, олардың тұрмыс жағдайы, қайда тұратындығы, негізі несие алу жөнінде әртүрлі мәселелер көтерілген болатын. Оларды өзіме алып, жан жақты соны таңдай отырып, шешімдерді міндетті түрде анықтаймыз. Карантин талаптарына байланысты көбіне сұрақтар онлайн форматта жолданды. Сол себепті азаматтарды қабылдауға келген тұрғындардың қатары аз. Депутатқа қойылған сауал ерекше қажеттіліктері бар балаларға арналған инклюзивті білім беруге байланысты болды. Мен врач-реабилитолог с большим стажем. Қызым жүрмеген, қазір жүріп, аяғын басып, енді образовательные потребности дейді ғой, сондай келді алдына сондай проблема. Мәжіліске пожеланиям сол инклюзивное образованияға өте жақсы қараңыз. Менің достарым бары жай без образования, медицинское образование жоқ, бірақ олардың балалары бар. Менің қызым сияқты олар бары осындай проекттарды тусады. Былтыр өңірде 25 балаға арналған құны 10 миллион теңгені құрайтын «Мен өзім жүремін» жобасы жүзеге асырылды. Ал қазір бұл іске тағы 35 миллион теңге қаржы бөлінді. Жаңа оқу жылында қаладағы 55 бала осында инклюзивті білім беретін орталықпен қамтылмақ. Айта кетейік, кездесуге жиналған қауым депутат Қайтар бірқатар ұсынысын ортаға салды. Оның ішінде өскелең ұрпақтың әлеуметтік желіден алатын ақпаратына қатысты проблемалар сөз болды. Көпшіліктің ойы ғаламторға салынған дүние заң бойынша сүзгіден өту керектігіне саяды. Себебі қазіргі уақыт саналы тәрбие беруді ата-әже ұйыған отбасының орнына интернет алмастырғандай. Сондықтан ұлттық құндылық салт-дәстүрімізді жастайынан баланың бойына сіңірудің маңыздылығын ұмытпай, осы тұрғыда жаңа заң жобасы енгізілу керектігі ұсынылды. Гүлмира Аманбаева, Марат Ахметжанов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.